Девочка, осындай, қараңыздар. Міне, мынау, короче, мынаны алғанда біздер подарка, подарканы аламыз түгел, бәрін. Мен қазір бәрін аламын. И так, осыны біздер білесіздер ма? И так, мен сіздерге бокс көрсетіп келейін. Міне, так, мына шкафта, ойбай, қайсы, мына осы шкафты ашасыздар и мынаны аласыздар. Так, мынаны басасыздар да, қараңыздар. Ойбай, дұрыс екен. Міне, ашылды. И оның ішінде теңге бар. И так, мынаны мына жақта ашқанда осындай бар. Так, мынаны жауып тастаймыз. Сосын жауып тастауға болады или жауып тастамауға болады. И мынаның ішінде мындайлар көрсетемін. Какой, мынаның ішінде мындайлар бар, білесіздер шығарсыздар. Мындайлар бар, бөпенің кішкентай киімдері бар. И так, мына қараңыздар, бар жатыр. Маған бірақ керек емес, мен маған керек емес, менде бөбек болмайды. Сол үшін мен оны мусорға лақтырамын. Мынаны қайтып орнына қоя саласыздар. Так, былай салып қою қоя саласыздар. Внутрь қайтып жоқ. Осындай нелер бар, мына ұйықтауға нелер арналған. Вот это маршмеллоу бар, мындай бар, былай бар, от жағып тұр екен. Міне, и так, осыны білесіз шығарсыздар. Міне, осыны бір тақтайды аласыз. Міне, вот это осы тақтайды құрасыздар да, осындай болып тұрады. Неме, ақшаларды аласыздар, мынаны қайтып орнына бояп қоясыздар да. Міне, так, мынаны қайтып орнына қоя салайық. Міне, әртүрлі істеуге болады. Мынаны жауып. И так, осындай нелер бар. Енді біз какой, білетін шығарсыздар сіздер, білмейтін или достар, мен дейтін қыздар, мен, короче, бір нәрсе айтайын деп едім сіздерге. Мен, короче, мынаның біреуін білемін, мынаның біреуін білемін. И так, мынаның біреуін білемін, айтайын сіздерге. Жоқ, дұрыс емес, қыздар, дұрыс емес, какой дұрыс емес. Міне, жетіп саласыздар. Дұрыс емес, бірақ ақшаны ал, ақшамен алуға болады. Мен бірақ ақшам жоқ, бәрі бірдей баға деп ойлаймын. Міне, үй әлі ашылған жоқ. Міне, мыналар міне ашылды, міне, мынау ашылған жоқ. И так, достар, мен сіздерге бір нәрсе айтамын. Үйіме кірейін. Какой, қыздар, какой, сіздер мына білесіздер ма? Міне, так, нормально. Так, кіреміз. А, өзімен өзі көпіріп жатыр. Так, ну мен какой, ну мен үйім үй. Достар, мен сіздерге айта аламын. Бірінші біздер осы неге кіреміз, яғни адам жасайтынға кіреміз. Ода любой адамды жасауға болады. И так, біздер мына неге кіреміз ғой енді. Көз бар, жоқ, дұрыс емес. Қайда, қайда кіретін едім, ұмытып қалдым ғой. Міне, соған кіресіздер ғой енді. Осыны любой затты алуға болады, қыздар, сіздерден. А бұндай мына көйлекке кіресіздер ғой енді. Мына көйлекке кіресіздер, сонда мындай любой іште бөпен киімдерін ала аласыздар. Сөйтіп тым адам жасамағандар ала аласыздар. Мен сөйтіп күн сайын аламын. Яғни, міне, мен қайсысын аламын деп, осыны аламын. Қазір мен оны осындай, осындай цветке істеймін, осындай цветке істеймін. Мен соны қазір аламын бір қыздан. Так, осы қызды мен шығарамын. Осы қызды шығарамын и мындай аламын да, мынаны қызға кигізіп жіберемін. Ну, маған. И так, оны қайтадан алып барып тастаймыз да, мына қызды кетіріп тастаймыз. Сонда қайтып үйге кіргенде бізде сондайлар болып тұрады. Сіздер соны менің видеомды сохранить алсаңыздар болады, лайк басып. Мына мынау келінеді. И так, достар, бізде, қараңыздар, осындай заттар бар, білесіз шығарсыздар. И мына машинка қосылады, білесіздер ма? И так, біздер осыны қалай істеуге болады, білесіздер ма? Мына жаққа да күшті күшті заттар қоюға болады, білесіздер ма, достар? Міне, осындай деңгейлер шықты. Қазір қайтып оны алсақ, қараңыздаршы, қайтып оны алсақ, тағы да шықты, көрдіңіздер ма? И так, біз осы заттарды қайдан алатынын көрсететін боламын. Мен қазір өзіме заттар алғанда, сіздерге қайда алатындарыңызды көрсетемін. Бізге көп адам лайк бассаңыздар болады. Менде 824 адам лайк басқан, 824 адам қараған екен бәрін қосқанда. Сондықтан қарап тастасаңыздар болады. Қараңыздар, енді біз өзіміздің үйімізден шығатын боламыз, қазір заттар алатын боламыз. Сол үшін біздер барлық жерден заттар алып шығатын боламыз. Достар, осы орамалды алып тастап, заттар алатын боламыз. Яғни осы сумканы керек болса, алсаңыздар болады. Ол сумка емес, ол пакет деп аталады. Бірақ біз мектепке кіреміз. Міне, апай ұрысып жатыр балдарға. Қараңыздар, шыны қозғалады, білесіздер ма? Карта бер, қараңыздар, кілт, не білемін. Так, мен кіремін. Мен, короче, кілтті аламын. Кілтті мен қайда белгіленгенін білетін сияқтымын. Қазір біз жаққа бейнеленбеген, жаққа бейнеленген ба? Жоқ, ол жаққа бейнеленбеген екен. А то кілт, достар, біздер кілтті алсаңыздар, қазақтың кілт бар, алсаңыздар болады. Қолыма ұстаймын кілтті. И так, бізге мыналар қажет болады. Сіздерге чик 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 керек, мына губка керек сіздерге міндетті түрде, осы мектептен аласыздар. И так, мындай киімдер бар мына жақта, қарасаңыздар болады. Мында күшті күшті киімдер бар. Достар, енді біз асханаға кіреміз. Асханаға кіргенде қазір какой не болады? Әжем енді біздің нені бәрін аламыз. Міне, кілт, бізге бірден кілт шығып кетті. Енді кілтті қай жақта екенін тексеру мүмкіндігіміз бар. Осы кілтті біздер, яғни, қазір қызға ұстататын боламыз. Тамам ауырып тұр, просто дұрыс сіздерге сөйлей алмай тұрмын. Мен ол кілтті қайда тұратынын білетін сияқтымын деп ойлаймын. Білмесеңіздер, комментарий жазып кетсеңіздер, ұмытпасаңыздар болады. Яғни кілт или мына жақта? Жоқ, кілт ол жаққа бармайды екен. Кілтті өзінің орнымызда алып тастауға болады. Достар, осындай косметика бар. И вот это қыздар жағып тастауға болады. Міне, міне, қыздар, мен крем аламын осындай әдемі. И осындай күшті блокноттар бар, күшті, көрсеңіздер болады, алсаңыздар болады. Яғни біз адам салып тастаймыз, сөйтіп адам салып тастауға болады. Достар, енді біз сіздерге бір нәрсе көрсететін боламыз. Яғни ол жаққа кіреміз ғой біз. Енді сіздер білетін шығарсыздар, осындай бар зат, ол не екенін білмейтін шығарсыздар. Осындай бір мындай киімдер бар, футбольный киімдер бар. Қызға да арналған, ұлдарға да арналған бар екен. И мына жақта Сөйлесіп отыратын әдемі нелер, спортзалдар бар екен, ол далада ойнауға болады. Локомотив атанатын сондай не бар екен. Енді біз, яғни, бұл жерден заттар алатын, қазір сіздерге қосымша көрсететін боламыз. Яғни біздер заттардың бірінші мына жаққа кіретін боламыз. Онда біздер бір полиция келіп, полиция. Короче, сіздер мына карточканы аласыздар да, қараңыздар, мына жақта мындай карточка керек болып тұр дейді ғой сіздерге. Ол ашылмаса, мынаны былай тығасыздар, осындай бір подарка береді, осындай береді, көрсеңіздер болады. Ол маған қажет емес. И осы жақта нелер бар, білесіздер ма? Бас киім бар екен. И онда мындай бар екен, и мындай, мындай екеуі бар екен. Осыны қараңыздар, қыздар, еще сіздерге керек болады мынау сүртуге, мындай стул керек болатын шығар сіздерге, мындай пояс и мындай не келетін болар, келетін сияқты. Мында қарайық, мына жауып көрейік. Енді, яғни, біздер тағы да бір жақтан заттар көрсетемін. Алып, аяқтан алатын менің заттардың бәрін білетінмін. Так, мына келтіретін осындай коробкалерді ала аласыздар. Мынаның ішіне аяқ киімдерді ала аласыздар. И так, осындай косметичканы білетін шығарсыздар. Мен ол косметичканы баяғыдан бері білемін, мынаны білетін шығарсыздар. Мен бірақ оны алмаймын. Мындай, осындай коробкалар бар и мындай көйлек бар. Оны, көйлекті кигізіп көрейік. Көйлек біртүрлі көйлек, маған ұнамайды да. И мына көйлекті де білесіздер алып. Мына қараңыздар, мына көйлек бір астынан бері, былай астынан бері. И мынаны білесіздер алып. И мындай бос не, коробка емес. И так, мынаның ішінде адам бар екен, білесіздер. Ар жағына бара алмайды да негізі. Так, енді біз мына үйге кіретін боламыз. Яғни ол заттар бар ма екен, жоқ па екен, қарайтын боламыз тексеріп. Сіздер менің каналымды ең соңына дейін қарап отырсаңыздар, мұны алынады, алсаңыздар, ала берсеңіздер болады, алынады. Мына қараңыздар, далаға жатуға болады екен. Мынандай бар екен, сөмкеде заттар бар екен. Именно доктор керек емес. Так, бір адамды аламыз. Короче, біз осы адамды аламыз, иә. Сол адамның қолына ұстап алынады екен. И мен сол адамды салып тастаймын. Яғни какой, мен соны аламын. Так, анасы мынау. И так, мына ішіне сумка, білесіздер ма, сумка бар. Сумка керек болса сіздерге, щетка бар, яғни тісін жуа алады. Ну, қандай сумка тағып көрсін. Осындай сумка ұстауға керек. Яғни оны біздер алатын боламыз. Яғни менің қолым бос болмай жатыр. И так, біз оны шығамыз. Так, какой біздер неден істейтін боламыз да? Шаштаразды, шаштараз нелер, шаш тарайтындар бар. И мынада киімдер, білесіздер. Мында мен екінші немде не болады? Бір қызды шығарайын қазір. Яғни мен бір қызды шығарамын ғой енді, мына қызды шығарамын ғой. Сонда мына қызды мындай басына кигізсіндер ғой, қыздар. Оны міндетті түрде ұмытпасаңыздар болады. Мында бос пакетті ала аласыздар. Яғни мына жақта да киімдер бар, білетін шығарсыздар. Енді біз үйімізге кіреміз де, яғни заттардың бәрін алатын боламыз. Так, кіреміз, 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 кіреміз. Так, мен үйіме келдім. Қайда заттар бар? Мен заттар бар шығар менде. Уф, әрең дегенде бар заттар. Мына жерін алған шығар едік. Енді мына жерін шығарайық. Енді мына жақта сумкаларымды қояйын, заттарды көп үшін. Осы жаққа кілтімізді қоямыз. И мына жаққа менің, яғни мына жаққа мен осындай отыратын немді қоямын. Мына жаққа мындай қоямын. И так, мына кіремін, менің мында тұрады. Осыны сіздер осы жаққа қойып қояйын мен. Білетін шығарсыздар, менің каналымнан көре аласыздар. Бәрін сіздер барлығын менің каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады. Барлығын көре аласыздар менің каналымнан. И мына жаққа пакетті қоя аласыздар. И адамды былай былай салып тастап, былай былай салып тастап, былай не істеймін. И достар, сіздер заказ бере алмасаңыздар, білемін, құттай балдар заказ бере алмайды да. Осыны басасыздар, ұзақ күтіп тұрасыздар. Енді так, біздер ұзақ күтіп тұрғаннан кейін, ашылғаннан кейін осының үстін басасыздар. Кейбіргі тамақтарды бере аласыздар. Баса тұрмын, и біздің қасымызға осындай, яғни осындай керек та. Енді біз кейбіреулер осындай заказ етесіздер. Осы магазинге магазин тапсырыс бересіздер. Оны алып тастау үшін мына жақта тұрады. Сондықтан біздер міне мынаны ұзақ тұрғанда кетіп қалмайды. Сразу алғандай ол кетіп қалады. Басқа жаққа кетіп қалады. Сондықтан ол мына жаққа кетіп қалды. Сосын тамақтарыңызды алып жейсіздер. Былай соны сосын былай мусорға лақтырасыздар ғой да. Енді сіздермен бірге Раянамен сау болсаңыздар болады. Енді біз жарықтықты былай жабамыз да. Пока-пока, достар. Біздің каналға лайк және тіркелуді бассаңыздар болады. Пока.